Бегалиевна, Гуля, келе жатқан 8-ші наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Қадірлі Софья Галиевна, біз сізді әрдайым еске алып отырамыз. Сіз біздің өте сыйлайтын, жақсы көретін ұстазымызсыз. Сізге біз мықты денсаулық, ұзақ бақытты ғұмыр тілейміз. Қалған ғұмырыңызда әрбір күніңіз, әрбір сәтіңіз қуаныштан тұратын болсын. Аман жүріңіз. Сізге арнап бір ән саламыз. Арманыма қыз тапқанмын, үлгімді көңіліме жас тапқанмын. Есімде әріппені жаттатқызып, ең алғаш қолға қалам ұстатқаным. Ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыш-жазым. Қалдырған ізің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырық. Ұстазым менің, ұстазым. Дердімді сен ашпасаң, не тіледім өмірден сабағасыз өтерім. Ғажайып дүниенің сырын жашып, қияға қызықтырып жетерім. Ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыш-жазым. Қалдырған ізің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырық. Ұстазым менің, ұстазым, ұстазым менің, ұстазым, өзіңмен өткен қыш-жазым. Қалдырған ізің мәңгілік, жадымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің, ұстазым. Міне бүгін сізге келіп, өзіміз көптен ойлап жүрген бір ісіміз жүзеге асып отыр. Әне келеміз, міне келеміз деп, міне сізге келіп отырмыз, өте қуаныштымыз. Мынау келе жатқан 8-ші наурыз мерекесі құтты болсын. Айтсын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, ауырмаңыз, жасай беріңіз. 100-ге дейін, 100-ден асып кетіңіз. Енді мынау гуляңыз бар, немерелеріңіз бар, солардың қызығын көре беріңіз. Енді тек сол балаларыңыздың жақсылығын көріңіз. Мына гуляңыз міне Аллаға шүкір жаныңызда болсын, ауырмасын. Гуля, денсаулық берсін саған жаным. Аман бол, өзіміздің бауырымызсың ғой енді. Бір топырақта туғанбыз бәріміз, бір жердікіміз. Папаңды кеше көрдік, аға деп ол кісіні сыйладық. Енді Софья Галиевна, сіз енді үлкен әріппен атыңыз жазылатын ұстазсыз. Соған сізге өте біз ризамыз. Біз өмірде қандай дәрежеге жетсек, қандай орын өмірде орнымыз болса, ол ойлаймыз, осы біздің ұстаздарымыздың арқасы деп ойлаймыз. Сіздердің осы еңбектеріңіз, сіздердің бізге әліппеден бастап өмірдегі бүкіл жаңағы бүкіл жаңалықтарды, бүкіл білімді үйреткен сіздерге біз қашанда бас иеміз. Енді көп ұстаздарымыз кетіп қалды. Ол кісілердің аруағына біз Құран бағыштап отырамыз, секен ылғи атын атап отырады ол кісілердің. Енді қалған осы сіздер аман болыңыздар. Нағима Қантбековна бар, Қалымтай мұғалім бар, сіз бар. Алла сіздерге денсаулық берсін. Шаршамаңыздар. Жасай беріңіз. Біз енді сізге қашанда өзіміз ризамыз, ризашылығымыз шексіз. Рахмет. Тек жақсылық тілейміз. Өте ризамыз осы сөздеріне. Мен сізді танитын балаға. Мені сыйласаңдар өздерің. Құдай сыйласын. Амин, амин.
өзі осы біздің қосқанымыз біздің сол бір сендердің мені сыйлап сондай қадір ұстағаны көрініп тұр келгеніңізге. Мені сыйласаңдар, Құдай өздеріңді сыйласын. Енді мен де мынау сіздің қолыңызда дәріс алмасам да оқымасам да мынау 45 жыл мына Болатпен өмір сүреміз. Сол 45 жыл бойы сіздің атыңызды, есіміңізді ауыздарына түсірмейді. Софья Галина деп өтті мектепте істегенде сізді мен көп көрдім. Ол кезде жас едіңіз мінекей. Ол кезде мен 45, біз үйленгенім 45 жыл болды. Сол кезде деді бір кісі 30-40-қа келгенде ма? Ол сендердің ата аналарының білгені. Сендерді сыйлатты. Ол сізге білім беріп отыр, мұғалім сыйлады. Алып сыйлағаныңызға мен шын ниеттен рахмат айтып отырмын. Мені сыйласаңдар, Құдай өздеріңді сыйласын. Семьяда бақытты болыңдар. Арқашанда осы үстелдерің алдында жайылсын, балаларымыздың арасында ұйытқы болып, жөбіріңіз еліміз аман болып, аспанымыз ашық болсын. Әмин. Үстеліңіз жақсылыққа, рызыққа жайылсын. Сосын Софья Галинаны бізге айтқызатын бір өлеңі барында. Утро красит нежным светом стены древнего Кремля. Просыпается с рассветом вся советская земля. Холодок держит за город, шум на улицах синей. Добрым утром, милый город, сердце родины моей. Кипучая, могучая, никем не победимая, страна моя, Москва моя, ты самая любимая. Страна моя, Москва моя, ты самая любимая.